Құрметті көрермен, сонымен біздің студияда салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағының төрайымы Майра Амантаева. Майра Тұрғанқызы, қош келдіңіз тағы да студиямызға. Жаңағы тақырыпты жалғастырайық. Мұғалімдерге қатысты осы жолдауда бұрын соңды айтылмаған педагог мәртебесі туралы заң бірінші рет көтерілді. Осы заңда бірінші кезекте қандай нормалар болу керек заңның? Қандай мәселелер ескерілу керек? Мұғалім мәртебесі туралы осы мәселені талай жылдан бері мұғалімдердің арасында да, кәсіподақтарда, білім министрлігі де осы заңның қашан қабылданатынын зор немен күтіп отыр. Өйткені бұл осы арқылы біз мұғалімнің мәртебесін тек қана жаңағы білім беру ғана емес, оның халықтың арасындағы бүкіл жаңағы асқару биліктің өкілінің алдында, ата-аналардың алдында біздің еліміздің арасындағы мұғалімнің мәртебесі, оның оған деген бір сый-сияпат, оған деген бір ізеттілік болса, ол әрине біздің мемлекетімізге деген үлкен нәрсе. Өйткені мемлекеттің қуаттылығы білім мөлшерімен белгіленетін болса, онда біздің мұғалімдердің сол жаңағы мұғалім мәртебесі жөніндегі заңға көп нәрселер кіру керек. Ол әсіресе жаңағы біз мына еңбек ақыны қоя тұрайық, оның бер жағында көптеген мәселелер бар. Мұғалімнің мысалы қазір көптеген келетін бізге түсетін мысалы жалобалар, заявлениелер менен арыздар болатын болса, сол арыздардың ішіне ең көбі осы мәселеге түседі. Яғни мұғалімдердің сабақтан тыс уақытта оларды пайдалану, кеше президент өзінің жолдауында да айтып кетті ғой, мұғалімдерді қалай басқа жұмыстарға жаңағы қосып отыратын, яғни газет журналдарға күштеп жаздыру, кезектен тыс субботниктерді, сенбіліктерді жасату, сол сияқты жаңағы үлкен стадиондарды ма, басқаларды басқа уақытта толтыру, үйді аралау, тағы сол сияқты мәселелер. Міне оны біздің білім заңының өзінің 7-ші тарауында да көрсетілген, жаңа мұғалімдерді сабақтан тыс жұмыстарға пайдалануға болмайды деген. Бірақ та ол қазіргі уақытқа шейін қолданылып жатырған жоқ. Кейбір жерде сақталады, көбіне ол сақталмай, тіпті ремонт жасаған кездерде де мұғалімдер мысалы травма, жаңағы жарақат алып жатқан кездерде болады. Міне сондықтан осы мәселені енгізу керек. Иә, осы мәселені мұғалімнің мектепте сабақтан тыс басқа жұмыстарға жетпеу, яғни олардың өзінің кәсіби білімін арттыру үшін олар өздері осы жаңа басқа нәрсеге алаңдамай, алаңсыз жұмыс жасау керек. Осы мәселе ең өзекті мәселе. Жолдауда өзіңіз білесіз, осы білім саласына қатысты көптеген мәселелер айтылды. Қазіргі кезде педагогтарға қатысты тағы да ең өзекті мәселелер қандай? Бүгінгі таңда мұғалімді не толғандырады? Бүгінгі таңда мұғалімдерді бірінші жасыратын жоқ, қазіргі уақытта міне еліміз жаңағы президентіміз, үкіметіміз жылда жылға мысалы еңбек ақысын өсіріп жатыр, азда болса да жайлап-жайлап, мінекей біздің экономикалық жағдайымызға байланысты. Ну, дегенмен де әлі де болса мұғалімнің жаңағы білім саласының қызметкерлерінің еңбек ақысы әлі де төмен. Сондықтан да бізде мұғалімдердің арасында үлкен конкуренция жоқ. Яғни конкуренция болған жерде ол сапа болады. Сондықтан да және жас жаңағы мектеп бітірушілердің, түлектердің мұғалім мамандығын таңдауға өте құлықсыз. Өйткені оның еңбек ақысы төмен. Сондықтан да олар юриспруденция, халықаралық қатынастар, юрист, экономист тағы сол сияқты мамандықтарды таңдайды. Ал мұғалімдікке жаңағы әйтеуір өтіп төменгі балл алған балалар өтіп, содан кейін оны бітіргеннен кейін орташа маман болып шығады да, кейде құлқысы бар мектепте істеуге, кейде құлқысы жоқ. Сондықтан да біз егер де оның еңбек ақысы мықты болатын болса, ол адамдар әрине бұл мамандыққа барады. Екінші мәселе олардың үйінің мәселесі. Үй жатақхана мәселесі, студенттерге жатақхана мәселесі болатын болса, мұғалімдердің үй мәселесі. Мінекей осы мәселеге де көп көңіл аударылса дейміз. Жастар педагог мәртебесі туралы заң қабылданып шығып жататын болса, осы мәселенің бәрі енді біртіндеп ретке келеді. Тағы осы сіздердің кәсіподақтың атқарған жұмысына да бір тоқтала кетейік. Осы сала мамандарына қатысты жылына қанша және қандай заңбұзушылықтар анықталады, және ол проблемалардың қанша өзінің шешімін табады? Мысалы, былтырғы жыл осы биылғы осы 9 айдың ішінде 2500 заң бұзушылықтар болды біздің республика бойынша. Заң бұзушылықтар болғанда оны ешкім әдейілеп бұзып жатқан жоқ. Өйткені жаңағы мысалы білім департаментінің басшысы емесе директор жақсы мұғалім, оны директор етіп қойды, бірақ та ол кейбір еңбек заңдылықтарын, кейбір жерлерін нақты білмегендіктен кейбір жағдайларда осындай нәрселер болып атады. Бірақ та оның мысалы осы жаңағы 2500 адам арыз түсетін болса, соның 300-ден астамы
жаңағы еңбек ақы төлеуінде дұрыс болмаған. Оның 200-дей, 400-дей еңбек қатынастарының арасындағы болған жаңағы дау-дамайлар. Міне осылардың барлығын біз мысалы былтырдың өзінде 22 жаңағы білім қызметкерлерін, мұғалімдерді, педагогтарды қайтадан жаңағы босап, жұмыстан босап қалған адамдар жұмысқа қайтадан орналастырдық. Оның бер жағында бізге интернет арқылы жаңағы нелер сұрақ-сауалдар келіп жатады. Жеке қабылдауымызда болып жатады. Мен республика бойынша осы былтырдың биылдан бері мысалы 900-ден астам бізге хат келіп келетұғын болса, оның жаңағы көбісіне олар жауап алып өздерінің. Сонан кейін біз осындай нәрселер болмас үшін әр уақытта мысалы әрбір облыстарда жеке-жеке облыстың басшылары да, білім саласының қызметкерлері, облыстық кәсіподақтарда, аудандық кәсіподақтарда өз тарапынан жаңағы оқулар ұйымдастырып отырады. Еңбек заңында қандай кез келген аймақтағы кез келген мұғалім өзіне қатысты мәселе туралы сіздерге шағымданса болады. Шағымдалады. Біз оның арасында шағым болмаса да өзіміз олармен барып кездесіп болып жатқан нәрселерді түсіндіріп, міне бүгін мына жолдау шықты ма, соның жаңағы еңбек ақыны көтеру туралы, мына детсад балабақшалардағы мұғалім тәрбиешілерді қазір біз ең төменгі жалақы алатын адамдар, міне оған да мінекей қазір бетбұрыс болып жатыр. Сондықтан осылардың барлығын біз жан жаққа барып түсіндіріп, және біздің облыстық жаңағы кәсіподақтар басшылары, кәсіподақтың жаңағы лидерлері, солар өздері аудандық, облыстық деңгейде, біз өзіміз республикалық деңгейде осыны жүргізіп жатырмыз. Мысалы ертең мен Қарағанды облысына барып сол жерде осы жолдаудағы болып жатқан нәрселерді, еңбек ақы туралы статусы жөнінде қандай мәселелер, қандай біз кәсіподақтар не істеуіміз керек, алдымызда қандай міндеттер тұр, иә, соныменен ақылдасып ары қарай жұмысты жүргіземіз. Түсінікті, Майра Тұрғаныңыз, жақсы, рахмет сізге. Уақыт аяқталған екен, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге сізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермен, студияда болған салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағының төрайымы Майра Амантаева болатын. Ал мен сөз кезегін әріптесіме беремін. Қымбат, сөз сізде. Рахмет, хабарымызды ары қарай жалғастырамыз.